Саламатсыздар ма? Мен Сейсенбай Талғат Тұрарбекұлы, қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасының аға оқытушысы, гуманитарлық ғылымдар магистрі. Мен бүгін сіздерге шет тіл және балалар әдебиеті пәнінен фольклор балалар әдебиетінің алтын қоры деген тақырыпта дәріс оқимын. Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы осы тақырыпта болады. Фольклор туралы жалпы түсінік және фольклордың жанрлық түрлері туралы бүгін мәселелерді қарастырамыз. Ауыз әдебиетін фольклор деп атаймыз. Фольклор ағылшын сөзі. Ол халықтың творчествосы, халықтың ауызша тудырған көркем шығармасы, халық даналығы деген ұғымды береді. Фольклор дүниежүзіндегі халықтардың бәрінде де бар. Ал қазақ халық ауыз әдебиетін зерттейтін ғылымды фольклористика деп айтамыз. Енді осы мәселе бойынша мынандай әдебиеттерді қарауға болады. Шеген Ахметтің «Қазақ балалар әдебиетінің тарихының очеркі» деген, «Елге бөкіп арыстар мен ағыстар» бірінші том, 2003 жылы Ерубаевтың «Мәңгілік өмір», «Бұл құшып заман біздікі», «Детская литература просвещение» Зубараеваның редакциясымен шыққан. Фольклор халық шығармашылығы, яғни аңыздар, қиссалар, ертектер, мақал-мәтелдер, жұмбақтар, жаңылтпаштар және тағы басқа өнер атаулары. Алғашқы қауымдық құрылыс кезінде пайда болған бұл фольклор дамыған қоғамның эпостарында да этностарында да сақталған. Ол нақты тарихи фактілер мен тұлғаларды бейнелеуге ғана арналмай, өткен тарихтың басты мән мазмұнын көркемдік бейнесі тұрғынан білдіруге саяды. Фольклор рухани мәдениеттің маңызды құрамдас бөлігі. Халық бұқарасының, этностардың көркемдік ой толғамының неғұрлым пәрменді нысаны. Олардың эстетикалық дарыны мен талғамының адамгершілік ереже қағидаларының шоғырлы көрінісі мен жинақтама бейнелер арқылы халық қоғамдық өмірдің әртүрлі құбылыстарына көзқарас тұрғысын білдірген. Қазақ фольклорында бала бағу, бала асырау, қыз ұзату, жаназалау, бақсылық нанымдары, діни әдет-ғұрыптарға байланысты туған салт өлеңдер өте көп. Салт жырларының кейбіреулерінде тотемдік, мифтік ойлау, бақсылық ұғымдары мен діни әдет-ғұрыптардың да ізі бар. Елдің тұрмыс салты мен әдет-ғұрпы түрлі наным-сенімдеріне байланысты туған сюжетсіз ұзақ өлеңдерді салт жырлар деп атаймыз. Бұл жырларды олардың мазмұны мен тақырыбына қарай бірнеше түрге бөлуге болады. Ғұрып салт жырлары, күн көріс, кәсіппен байланысты туған өлеңдер, яғни аңшылық, төрт түлік, мал туралы өлеңдер, діни әдет ғұрыптар тудырған жырлар, жарапазан, бәдік, ғұрып салт жырлары, халық тұрмысының тіршілігінің куәгері, олар халықтың көне наным сеніммен тығыз байланысты. Қалыптасқан фольклор танушылық ғылыми жүйе бойынша ғұрып фольклоры мынандай үш саладан тұрады. Отбасының ғұрып фольклоры, маусымдық ғұрып фольклоры, наным сенімдер ғұрыпының фольклоры. Отбасының ғұрып фольклорын іштей шілдехана, үйлену, жаназалау жырлары деп бірнеше түрге бөлуге болады. Маусымдық ғұрып фольклорына наурыз жырларын жатқызамыз. Балалар фольклорының жиналуы мен зерттелуі. Қазақ фольклоры алғашқы үлгілерінің жүйелі түрде жиналып зерттеле бастауы 19-шы ғасырдың екінші жартысынан басталады. Қазақ фольклорын жинаушылар ол кезеңде балалар фольклорына арнайы көңіл бөлген жоқ. Халық мұрасының бір қыры ретінде бесік жыры, жұмбақтар, өтірік өлеңдер сияқты танымал жанрларды қағазға түсірді. Мысалы, Радловтың түркі тайпаларының халық әдебиеті үлгілері еңбегінің қазақ фольклорына арналған 3-ші томында өтірік өлең үлгісі кездеседі. Алтынсариннің қазақ хрестоматиясында 1879 жылы шыққан қазақ халық әдебиетінің озық үлгілерінен балаларға лайықталған тамаша үзінділер мол. Олар жас ұрпақты тәрбиелеу ісінде ауыз әдебиетінің де маңызды рөл атқаратындығын жақсы түсінді. Кеңес өкіметінің алғашқы жылдарында бұл мәселе қауырт қолға алынып, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Жүсіпбек Аймауытов, Досмұхамбет Құлжанова, Жолдыбаев, Майлин, Әуезов сияқты қазақ оқығандарының педагогикалық еңбектерінде заңды жалғасын тапты. Міржақып Дулатовтың «Қирағат» атты оқу құралында 1911 жылы шыққан фольклорлық үлгілер аса мол қамтылған. 1926 жылы шыққан «Балаларға тарту жинағында» халық поэзиясының балаларға арналған үлгілері тұңғыш рет толығырақ топтастырылды. Ілияс Жансүгіров құрастырған «Ел өтірігі» кітабы да 1927 жылы шыққан. Осы жылдардағы бағалы жинақтардың бірі болды. Бұл кезеңде қазақ балалар фольклорының үлгілері жиналып, жарық көріп, жаңа қана қойған жоқ, зерттеушілер назарында іліне бастады. Ахмет Байтұрсыновтың әдебиет танытқыш еңбегінде өтірік өлең, жұмбақ, жаңылтпаш, тақпақ,
жарапазан, бесік жыры сияқты терминдер алғаш ғылыми айналысқа түсіп, мағыналық жағынан тиянақталды. Ғалым ауыз әдебиетінің жанрлық түрлерінің балалар репертуарынан алынып, алатын орнына да назар аударады. Қазақ халық әдебиеті 1924 жылғы еңбегінде бала табиғаты мен тілінің дамуы жөніндегі мәселені анықтауда мол сәуле түсіреді. Салмақты сілтеме ойларды Әуезовтің қазақ әдебиетінің тарихы, Сейфуллиннің қазақ әдебиеті кітаптарынан да кездестіреміз. Кейінгі жылдары тұрпайы социологиялық саясаттың салқынынан күңгірт тартқанымен зерттеушілер еңбектерінде әрқымнан белгілі дәрежеде көрініс тауып келеді. Бұл орайда Арғынбаев, Қалиев, Жарықбаев, Оршыбек, Төлеубаев, Сағындықов сияқты ғалымдардың халық педагогикасына қатысты еңбектерін атаған жөн. Балалар фольклоры халық фольклорының арналы салаларының бірі. Ол халықтың дәстүрлі бала тәрбиесінің негізінде туып қалыптасқан. Ауқымы кең көркем шығармалар шоғырынан тұрады. Мазмұны ғибратты, тілі көркем, жеңіл жатталатын, ғасырлар бойында халық даналығына тәжірибесіне суарылған қазақ балалар фольклоры балалардың мінез-құлқын, көркемдік талғамын танытатын, шығармашылық қуат көзін ашатын асыл мұра. Ол өзінің бала табиғатына лайықтылығымен, логикалық жүйелілігімен, музыкалық әуенімен, өнегелі мазмұнымен, ойнақы жеңіл түрімен, нәрлі тілімен балалардың рухани азығына айналған тәрбие қайнары болып табылады. Қазақ балалар фольклоры шығу тегі мен орындаушыларына қарай үлкендер тарапынан балаларға арналып айтылатын және балалардың өздері орындайтын шығармалар болып екі топқа бөлінеді. Алғашқысының қатарына бесік жыры, маусымдық жырлар, мәпелеу жырлары, жұмбақ жаңылтпаш шығармалар жатса, соңғысы қаламақ, санамақ, сұрамақ, тақпақ балалар өлеңдерін қамтиды. Сонымен қатар қазақ балалар фольклорында ірі-ірі төрт арнаға жіктеп қарастыруға болады. Олар әлпештеу поэзиясы. Әлпештеу поэзиясына жататын жырларды шығарушылар да, орындаушылар да ересектер. Ол жырлар сәбидің шыр етіп дүниеге келген күннен бастап, оны бағып қағуға арналған түрлі салт дәстүрлерді сүйемелдейді. Ата-ананың қалың жұртшылықтың сәбиге деген сүйіспеншілігін, арман тілегін халықтық идеалды жыр тілмен өрнектейді. Бөбектің денінің сау, ауру сырқаудан аман ширақ болып өсуімен қатар, ең бастысы оның рухани жетілуіне қызмет етеді. Бұлардың өзі мазмұны мен атқаратын қызметіне қарай бесік жыры, сәбилік ғұрып жырлары, мәпелеу жырлары, уату алдарқату жыры деп іштей төрт түрге жіктеледі. Келесі жеткіншектер жыры. Бұл топқа жататын бұл топқа балалардың өздері шығарып, өздері айтатын және ересектер фольклорының ауысып, балалардың орындауына көшкен жырлар жатады. Ол әлпештеу жырларынан кімдер орындайтындығымен ғана ерекшеленбейді. Поэтик құрылымымен де, атқаратын қызметімен де, тақырыптық мазмұндық жүйесімен де ажыратылады. Бұл топқа балалар мен ересектерінің орындауында қатар өмір сүріп келе жатқан наурыз жыры, жарапазан, маусымдық жырлар, арнау тілек өлеңдер, тақпақ, сұрама, қызықтама, өтірік өлең, мазақтама сияқты өлең жырларды топтастыруға болады. Келесісі ойындық фольклор. Мұның қатарында балалар ойыны кезіндегі ойынға шақыру, ойынды бастауға, оны жүргізуге қызмет ететін өлеңдер, қаламақ, санамақ және өлең ойындарды, тәжікелесу, жаңылтпаш, жұмбақ, балалар айтысы қосуға болады. Жалпы балалар фольклорына тән шығармалардың барлығында ойындық белгілер болатыны сөзсіз. Бірақ ойындарға арналған балалар фольклорына жататын туындыларда бұл сипат ерекше басым көрінеді. Оларда ойынға тән драматизм мен қимыл әрекет, динамизм күшті. Ойынға шақыру өлеңдері қаламақ, санамақ, ойын ішіндегі өлеңдер тікелей балалар ойындарымен бірге өмір сүрсе, халық арасында кең тараған жұмбақ, жаңылтпаштар, тәжікелесулер сөз арқылы ойналады. Балалар тіршілігінде қара сөзбен айтылатын балалардың прозалық фольклоры. Балалар күнделікті өмірде ересектер аузында айтылатын магиялық фольклордан бастап, аңыз әңгімелерге дейін үйреніп жаттап, соларға еліктеп айтып жүреді. Солардың ішінде әсіресе ертегілердің алдыңғы орында тұратыны белгілі. Бірақ сәби жеткіншек жасындағы балалар ертегілердің барлығын игере бермейді. Ол балалардың жас ерекшеліктеріне қарай өзгеріп отырады. Сондықтан балалардың прозалық фольклорының қатарына
оқиғасы жеңіл, шағында тартымды, тілі жатық, тізбекті ертегілерді, себептік мифтерді, үрейлі әңгімелерді, кейбір батырлық аңыздарды жатқызуға болады. Байырғы ата-бабаларымыздың наным-сенімдерінен, тарихынан, тұрмыс-тіршілігінен, жақсы мен жаман туралы түсініктерінен асыл арманы биік мұратынан жан-жақты мағлұмат береді. Әрі ұлттың рухани мәдениеттің ғасырлар тізбегіндегі тарихи өзгерісін этникалық санымен қарайлас жүріп өткен жолын да көз алдымызға елестете салады. Ауыз әдебиетінің шығарушысы да, таратушысы да, тыңдаушысы да халық. Сондықтан ол шын мәнінде халықтың өз еншісі болып табылады. Ауыз әдебиетінің осы өзгешелігі оның әлеуметтік бітімін де айқын сипаттайды. Қазақ ауыз әдебиетінің бірнеше түрі бар. Соның ауыз әдебиетінің ішінде бастылары халық арасында түрлі тақырыпқа шығарылған өлеңдер, мақал мәтелдер, ертегілер, аңыз әңгімелер, батырлар жыры, тұрмыс салт жырлары, айтыс өлеңдері. Ауыз әдебиетінің бұл айтылған түрлері әрине бір мезгілде туып, бірден қалыптасқан жоқ. Әрқайсының шығу, өсіп өркендеу тарихы ұзақ уақытқа созылған даму жолдары бар. Балалар әдебиетінің де кең құлаш жая дамыған саласы ертегі. Ертегі ақылым дәуірлердегі наным-сеніммен тамырласады. Кейін бір жолата балалар әдебиетінің меншігіне қарай ауысқан түр. Балаларға арналған авторлы ертегілерді прозалық және поэзиялық деп бөлуге болады. Қазақ ақындары осы жанрда фольклордың жемісті тәжірибесін кеңінен пайдаланады. Ұзақ ізденіс нәтижесінде қазақ әдебиетінде әдеби ертегі қалыптасты. Бұл түр поэмалық жанр аясында. Қазіргі балалар әдебиетінде ертегілік жанр фольклормен тығыз ұштасып жалғасып жатыр. Әдеби ертегіде фольклорлық және көркем әдебиетке де тән белгілер көрініс береді. Ілкі сюжет ақын қолынан өткенде біршама өңделіп, құлпырып шығады. Идеялық салмақ алады. Ақындар фольклордан құр үйренуші, еліктеуші болып қалмай, не алса да оны өз елегінен өткізіп, қайта қорытып, тың сарындармен көркейтіп, стильдік даралық өрнек қосады. Көбінесе оның фольклорлық өзегі бұзылмайды. Байырғы дәстүрлі белгі айшықтар жоғалмай сақталады. Сол себептен әдеби ертегіні фольклор мен әдебиет ортасында өсіп шыққан аралық жанр деп қарау абзал. Назарларыңызға рахмет.